В прямом эфире работает телеканал 24KZ. Я Каиржан Смагулов. Доброе утро. Итак, буквально через минуту-другую начнется заседание Сената парламента. Сегодня народные избранники рассмотрят законопроект о ратификации соглашения между правительством Республики Казахстан и Кабинетом министров Кыргызской Республики о создании и регулировании деятельности индустриального торгово-логистического комплекса в районе автодорожных пунктов пропуска Карасу и Актлек. Позже депутаты зачитают свои депутатские запросы. Давайте посмотрим. Алгашка отрасын поставимас депутаттарда тиркеуден өтүлөрүн сурайман, тиркеу режими кошулсун. Кажетте кворум бар, сенат отрасын ашык деп жарылаймын. Курмет сенаторлар, 2-ші қыркүйекте мемлекет басшысының қатысуымен 8-ші сайланған парламенттің 3-ші сессиясы өз жұмысын бастады. Ең алдымен баршаңызды сессияның ашылуымен құттықтаймын. Сессияның ашылуында қалыптасқан дәстүр бойынша президентіміз Қазақстан халқына жолдауын жариялады. Қасым-Жомарт Кемел Тоқаев еліміздің саяси және әлеуметтік-экономикалық дамуына қатысты 9 стратегиялық бағытты айқындап берді. Бұл бағыттарды іске асыру аясында бюджеттік және әлеуметтік прагматизм қағидатына ерекше көңіл бөлініп отыр. Сондай-ақ инфрақұрылымның негізгі рөлі цифрландыру сияқты қағидаттарға да басымдық берілді. Кәсіпкерлер үшін тиімді шарттарды сақтай отырып, салық режимдерін оңтайландыру жұмыстары жүргізіледі. Банк секторын экономикаға көбірек инвестиция салу үшін ынталандыру шаралары да қабылданады. Үкімет жанындағы инвестициялық штабтың рөлі артып, ел экономикасына инвестициялар тартуға және отандық өнеркәсіпті қолдауға бағытталған қосымша шаралар қабылданады. Орта бизнес жаңа жеңілдіктер мен артықшылықтарға ие болады. Сол арқылы 2029 жылға қарай орта бизнестің экономикадағы үлесін 15%-ға дейін жеткізу үшін қолайлы жағдай жасалады. Агроөнеркәсіптік кешенді қаржыландыру, атап айтқанда коммерциялық банктердің қаражатын тарту басымдықтардың бірі ретінде белгіленді. Ауыл тұрғындары өндірген өнімді қайта өңдеу және өткізу инфрақұрылымы құрылады. Мемлекет басшысы энергетика секторындағы және көлік саласындағы инфрақұрылым проблемаларын шешудің нақты жолдарын да айқындап берді. Президентіміз 6 қазанда атом электростанциясын салу мәселесі бойынша жалпыұлттық референдум өткізу туралы жарлыққа қол қойды. Сол арқылы аталған маңызды мәселе бойынша шешімді Қазақстан халқы қабылдайды. Сондай-ақ жолдауда 2025 жыл біздің қоғамда еңбекқорлық пен кәсіпқойлық идеясын дәріптеуге ықпал ететін жұмысшы мамандықтар жылы деп жарияланды. Мемлекеттік басқару саласында бюджет ақшасын тиімді пайдалануға, шығыстарды шектеуге және қатаң бақылауға арналған шаралар қабылданады. Алда уақытта аудандар мен облыстық маңызы бар қалалардың әкімдері тікелей сайланатын болады. Ұлт денсаулығын нығайту, азаматтарды әлеуметтік қолдау жүйесін қайта жаңғырту, білім беру сапасын арттыру бойынша да нақты міндеттер айқындалды. Экологиялық жағдайды жақсарту және қоршаған ортаны қорғауды насихаттау мәселелері де назардан тыс қалған жоқ. Жалпы жолдауда жүктелген міндеттер мен мақсаттарды іске асыру үшін тиісті заңнамалық актілер әзірленіп қабылданады. Палата олардың уақытылы қаралуын және мақұлдануын
қамтамасыз етеді. Бұл жұмыстарды біз мәжіліс пен үкіметтегі әріптестерімізбен және сарапшылармен бірлесіп жүргіземіз. Азаматтарымыздың өмір сүру деңгейін одан әрі арттыруға және Қазақстанның орнықты дамуына арналған президентіміздің барлық бастамаларын сессия барысында бірлесіп іске асыруға бар күш-жігерімізді әріптестер жұмсауымыз қажет. Осы бағыттағы жұмыстарымыз нәтижелі әрі сәтті болады деп сенемін. Құрметті депутаттар, енді күн тәртібін бекітіп алайық. Күн тәртібінің жобасы сіздерде бар. Сұрақтарыңыз бар ма, әріптестер? Сұрақтар жоқ. Олай болса, күн тәртібін дауысқа қоямын. Дауыс беру режимі қосылсын. Дауыс беріңіздер. Нәтижесін экранға шығарыңыздар. Күн тәртібі бекітілді. Құрметті әріптестер, күн тәртібіндегі мәселе Қазақстан Республикасының үкіметі мен Қырғыз Республикасының министрлер кабинеті арасындағы Қарасу және Ақтілек автожол өткізу пункттері ауданында индустриялық сауда логистикалық кешенді құру және оның қызметін реттеу туралы келісімді ратификациялау туралы заңды қарау жөнінде. Заң бойынша баяндама жасау үшін сөз экономикалық саясат, инновациялық даму және кәсіпкерлік комитетінің мүшесі Рысбекова Ләззат Тұяқбайқызына беріледі. Құрметті Мәулен Сатқанұлы, құрметті әріптестер. Келісімнің мақсаты Қазақстан тарапынан Қарасу және Қырғыз тарапынан Ақтілек автожол өткізу пункттері ауданында шекара маңындағы индустриялық сауда логистикалық кешен құру болып табылады. Осы кешенді құру және оның қызметін реттеу туралы үкімет аралық келісімге 2023 жылғы 9 маусымда Астана қаласында қол қойылды. Основными целями создания и функционирования комплекса являются обеспечение производственной кооперации в сфере складирования, хранения, консолидации, переработки производства новых товаров и их дальнейшей реализации с эффективной интеграцией международной товаропроводящей системы. Предоставление услуг кратковременного хранения, логистики, аренды новых мест, предпродажной подготовки, то есть калибровки, сортировки, фасовки, упаковки, сертификации продукции, консолидации и перераспределения товаров по оптовым партиям, погрузки и выгрузки, оформление документации по экспортно-импортным операциям, юридические и финансовые консультации. Соглашением устанавливается общая площадь комплекса, которая составит 7,6 квадратных метра, из них площадь казахстанской части 3,6 квадратных метра, площадь кыргызской части 4 квадратных метра. Для создания индустриального торгово-логистического комплекса и его дальнейшего функционирования сторонами определяются управляющие компании, к основным функциям которых относятся обеспечение функционирования комплекса, оказание содействия участникам в получении государственных услуг по принципу «одного окна» для выдачи разрешений, лицензий и проведения сертификации, а также в предоставлении консультаций. Оказание содействия в обеспечении безопасной среды для деятельности, включая поддержку и снижение возможных рисков, связанных с предпринимательской деятельностью. Привлечение участников и организации их работ, а также привлечение инвестиций для строительства объектов инфраструктуры, транспортной инфраструктуры, водоснабжения, электроснабжения, телекоммуникации, инженерной защиты и других инженерных коммуникаций, а также ограждения на территории каждой части комплекса и другие. Финансирование проектных, строительных и ремонтных работ транспортной инфраструктуры, водоснабжения, электроснабжения, телекоммуникации, действующего перехода, коридора, административного управления и других работ будет осуществляться за счет средств, привлекаемых казахстанской стороной в качестве инвестиций. При этом инвестору в рамках соглашения будут установлены гарантии стабильности условий договоров, полная и безусловная защита прав и интересов,
Право на возмещение вреда, причиненного в результате издания государственными органами акта, не соответствующего законодательству, а также незаконных действий либо бездействия должностных лиц. По предварительным данным, сумма инвестиций составит порядка 30 миллиардов тенге. Ожидается, что реализация соглашения позволит сократить количество участников в цепи товарооборота, снизить стоимость реализуемого товара для конечного потребителя и увеличить скорость их поставок. Вместе с тем необходимо отметить, что имеются определенные риски при создании и функционировании индустриального торгово-логистического комплекса. Так до сих пор не определен инвестор с казахстанской стороны. Акима Жамбылской области три раза проводил конкурс по отбору инвестора, который не состоялись в связи с отсутствием заявок. Наряду с этим открытыми остаются вопросы обеспечения инженерно-технической инфраструктуры территории комплекса. Это сети электро, тепла, газа, водоснабжения и водоотведения. В связи с этим правительству следует принять активные меры для решения имеющихся проблем и эффективной реализации норм соглашения. Құрметті әріптестер, жоғарыда айтылғандарды ескере отырып, экономикалық саясат, инновациялық даму және кәсіпкерлік комитеті, Қазақстан Республикасы парламентінің комитетімен комиссиялар туралы, Қазақстан Республикасы заңына 29-шы бабының 7-ші тармақшасына сәйкес, Қазақстан Республикасының үкіметі мен Қырғыз Республикасының министрлер кабинеті арасындағы Қарасу және Ақтілек автожол өткізу пункттері ауданында индустриялық сауда-логистикалық кешенді құру және оны қызметін реттеу туралы келісімді ратификациялау туралы Қазақстан Республикасының заңын мақұлдауды ұсынады. Назарларыңызға рахмет. Рахмет. Әріптестер, заң бойынша сұрақтарыңыз бар ма? Сөз депутат Қадырбек Мұрат Болатұлына беріледі. Рахмет, Мәулен Сағатханұлы. Менің сұрақтарым сауда және интеграция министріне арналады. Келісім бәсекелестік тұрғысынан артықшылығы жоғары халық тұтынатын тауарларды өндірумен байланысты ауыл шаруашылығы және өнеркәсіп саласындағы жобалардың кең тізбесін іске асыруды және оларды халықаралық тауар өткізетін жүйелермен тиімді түрде интеграциялай отырып, одан ары жүзеге асыруды көздейді. Келісімнің бірінші және оныншы бабында индустриялық сауда логистикалық кешенінің жұмыс істеуі үшін қажетті көлік, инженерлік инфрақұрылым объектілерінің басқа да құрылыстардың қаржыландыруын тараптар инвестициялар тарту арқылы жүзеге асыратыны қарастырылған. Ағымдағы жылдың 15-ші маусымында мәжіліс отырысында заңды қарастырған кезде сіздің министрліктің өкілі осы жылғы сәуір айында өткізілген конкурс шеңберінде инвесторларды анықтау мүмкін болмағандығын және оларды іріктеу бойынша конкурстық рәсімдер әлі де жалғасын табатынын атап өтті. Инвесторлардың әлі де анықталмаған бүгінгі отырыста заң бойынша баяндамасында әріптесіміз де атап өтті. Осы орайда қазіргі уақытта инвесторларды тарту жағдайы қалай, қарастырылып отырған келісімде инвесторларды ынталандыратын қандай преференциялар мен басқа да тетіктер қарастырылған? Рахмет. Арман Абайұлы, жауап беріңіз. Рахмет. Құрметті Мәулен Сағатханұлы, құрметті Марат Болатұлы. Ең біріншіден айту керек, мына біз инвесторлар шақыру үшін үш рет конкурс өткіздік. Қандай енді конкурстың негізгі мақсаты ол түсінікті инвесторларға түсінікті және қарапайым талаптар білу керек. Сол үшін мына біз осы келісім ратификациялаған кейін біз ойлаймыз сонда инвестор табады. Бізде қазір үш инвестор, ірі инвестор қызығушылық көрсетіп жатыр, бірақ оларға осы ратификацияланған келісім керек. Енді мына инвесторларға жағдай жасау үшін біріншіден мына бөлінген аумаққа Алатау өңірлік индустриялық аймақ статус берілді. Өткен жылда акимат біздің жергілікті атқарушы органдар акиматтың екінші қыркүйегінде 168-ші қаулысы шықты. Мына режим не беріледі? Біріншіден осы аймаққа керек инфрақұрылым жаңа айтып жатырмыз ғой, жүйелері тарту керек. Ол мәселе шешетін болады, шешілетін болады. Енді үшіншіден мына ратификацияланған мына осы жобада келісім шартта құқықтар толық қорғалатын механизмдар бар.
сол себептен мына ратификацияланғаннан кейін біз мына нақты талаптар және жағдайлар жасайтын боламыз. Неге десеңіз, бізге заңнама негіздеме керек. Мына инвесторларға түсінікті және қарапайым білу керек, қандай шарттар болады, талаптар болады, оның алдында қандай талаптар қоятын болады. Рахмет. Ну что ж, депутаты Сената начали обсуждать рассматриваемый документ. Мне бы тоже хотелось поговорить с моими гостями. Позвольте их представить. Итак, вместе со мной в студии сегодня находится советник председателя Сената парламента Республики Казахстан Жолдызай Искакова. Доброе утро. Доброе утро. А также член клуба экспертов при Сенате парламента Республики Казахстан, известный экономист Галымжан Айтказин. Здравствуйте. Доброе утро. Ну что ж, давайте, наверное, не только и не столько поговорим о рассматриваемом сегодня соглашение, сколько, так сказать, обсудим в целом задачи, стоящие перед Сенатом, и экономические вызовы, которые обозначил глава государства в своем послании. Итак, госпожа Искакова, собственно, в понедельник, по сути, стартовал новый политический сезон, и я так понимаю, что перед Верхней Палатой стоит немало важных задач. На ваш взгляд, чего стоит ожидать от, вот, так сказать, предстоящего рабочего периода? Спасибо большое, Кайжан. Очень приятно, честно говоря, каждый четверг слушать ваши эфиры. Это эфиры Сената и эфиры дневной смены. И еще раз огромное спасибо за то, что повышаете уровень казахстанской экспертизы в прямых, ну, вообще в эфирах. Да, действительно, 1 сентября глава государства открыл новый политический сезон в стране. Это уже пятый год подряд, когда у нас есть четкая фиксированная дата, это начало сентября, 1-2 сентября, когда начинается старт. Это очень логично, потому что в это время депутаты выходят с каникул, то есть это происходит такая мобилизация сил и мобилизация сил и парламента, и правительства, и вообще всех граждан в рамках конкретных целей на краткосрочную перспективу. И послание этого года, оно такое достаточно прагматичное. Поставлено много целей. Конкретно дана хорошая оценка парламенту за прошлый год. Президент отметил, что было принято в прошлом году, в прошлой сессии, 102 закона, что достаточно рекордная цифра для парламента. И в целом достаточно благоприятно отозвался о работе парламента. Достаточно редкое явление на самом деле. Действительно, парламент 8-го созыва себя неплохо показал, и этому тоже способствовали и ориентиры главы государства. Например, перед началом 8-го созыва, это вот в 23-м году, глава государства сказал, что нам необходимо, чтобы парламент и общество Казахстана были ближе друг к другу. И с тех пор каждый эфир заседания парламента, это мажилис среда и четверг, это сенат, они проходят в прямом эфире. То есть и по результатам социологических опросов мы тоже мониторим, то есть Сенату очень важно, что о нем думают население, помимо того, что депутаты выезжают в регионы, мы еще и проводим социологические опросы, постоянные интервью с экспертами, как улучшить деятельность Сената. И получается, что уровень доверия общества к Сенату повышается, уровень узнаваемости депутатов повышается, потому что они видят, слышат их, поэтому... Это тоже очень важно в работе Сената, и это очень важно, когда люди знают своих депутатов. Вот буквально 1 сентября вот, начался рабочий день Верхней Палаты парламента. Депутаты вернулись с регионов. Вы знаете, что 50 депутатов, 40 из них то есть избираются от регионов, 10 назначаются главой государства, 5 из них по рекомендации Ассамблеи народа Казахстана. То есть 40 депутатов, они непосредственно... вернулись после встреч с населением, и сейчас уже начинаются депутатские запросы на основании тех запросов, которые поступили от общества. Поэтому у депутатов сейчас большая задача, это первое, это реализация ориентиров направления главы государства, а там вы слышали, наверное, что это и
новый закон о банках, это отсрочка принятия налогового кодекса, это не просто отсрочка, а проработка его на уровне депутатов парламента вместе с правительством и, конечно, с экспертным сообществом. То есть работа предстоит напряженная. Да. То есть дается такое время, что не торопиться не нужно. Мы уже, на самом деле, много законов приняли, которые пришлось буквально там, сразу же вносить какие-то поправки. Налоговый кодекс – это вещь достаточно серьезная, которая требует и проработки с отдельными группами, и с бизнесом. И начинаются встречи депутатов с бизнесом и с экспертным сообществом. Вы знаете, что для того, чтобы усилить аналитическую составляющую у депутатов, да, чтобы это не было только, может быть, не хочу говорить лоббирование каких-то интересов, чтобы это не было, допустим, мнение отдельных депутатов, мы еще и активно работаем с экспертным сообществом. Поэтому работа над каждым законом, который поступает в Сенат от Мажилиса, который депутаты сами инициируют, оно будет, конечно же, прорабатываться со всеми заинтересованными сторонами. И в этом плане мы рады, что экспертное сообщество и вообще граждане фиксируют это у себя и отмечают это там, в социологических вопросах, что вот парламент наконец-то открывается, и деятельность его становится более прозрачной, и любой желающий может принять участие как на заседаниях там, рабочих групп, в обсуждениях, то есть все будут услышаны. Это очень важно, потому что мы сейчас говорим об вовлеченности населения в политические процессы, чтобы, вот, как глава государства говорил, чтобы не было критиканов, да, чтобы не было там, популистов, экзальтированных популистов. И Сенат, и вообще, я думаю, непосредственно все государственные органы привлекают к своей работе всех заинтересованных. Это тоже очень важно понимать. Также хотела отметить, что вот экономический блок очень, наверное, первоочередной сейчас. И первое, что отметил глава государства, это направление денежно-кредитной политики. Я думаю, вот член-клуба молодых экспертов, вот. Жан нам в этом поможет. А вы, кстати, вот что касается сегодняшнего документа, я так понимаю, что по сути это, так сказать, такой достаточно рабочий момент, который просто-напросто нуждается в утверждении Верхней Палаты. На самом деле сегодня идет, мы видим, ратификация соглашение между правительством Казахстана и Кыргызстана по поводу строительства транспортно-логистического комплекса на границе между Казахстаном и Кыргызстаном. Это логичный шаг. Почему? Потому что нашим отношениям с Кыргызстаном, у нас в 1992 году были установлены дипломатические отношения. Мы ближайшие соседи. Поэтапно мы видим рост товарооборота. Допустим, в прошлом году он составил 1,5 миллиона долларов. Поставлена задача главы государства довести товарооборот между двумя странами до 3 миллиардов долларов. Логично, что нам нужно предпринимать какие-то шаги, что нужно... Вот, допустим, вы знаете, что у нас неоднократно были проблемы на границах. То есть кыргызская сторона жаловалась, что у нас пропускная способность очень низкая. Казахстанская сторона тоже жаловалась. То есть, чтобы этих вопросов не было, главы государств в 2019 году обозначили, что нам нужны конкретные шаги. Во-первых, это строительство комплекса, где будут накапливаться товары, в том числе там вестись производство, которое может торговать и выходить на новые рынки, в том числе ЕАЭС. Обе наши страны являются членами Всемирной организации. Получается, что благодаря этому документу мы и решаем эту задачу. Хорошо, я понимаю, да, спасибо огромное. Итак, господин Литказин, так сказать, пока не началось снова началась трансляция, буквально давайте пробежимся по тем задачам, которые, собственно, экономически стоят, были обозначены в послании главы государства, а их там было, по-моему, порядка там 90 или 80% от всего объема, всего послания. Что, на ваш взгляд, было самое важное? Во-первых, спасибо большое. В целом послание было оно таки довольно действительно прагматичным и точным. То есть там не было ничего кардинально нового, но при этом это были точные замечания со стороны главы государства, особенно учитывая ту текущую ситуацию в экономике. Поэтому, наверное, в первую очередь важно было, наверное, тот месседж главы государства о том, что нужно жить по средствам. Это в первую очередь касается, конечно же, адресовалось правительству, поскольку сейчас экономика Казахстана уже второй год к ряду сталкивается с расширением бюджетного дефицита,
которые, к сожалению, приходится залатывать уже за счет увеличения изъятий из национального фонда. Это, наверное, было одним из таких ключевых замечаний со стороны главы государства. Второе, это уже конкретные, точные предложения главы государства относительно возможности консолидации бюджета. То есть консолидация бюджета — это само по себе, ну, такое сложное слово, но оно просто означает оптимизировать расходы для того, чтобы как-то увеличивать доходную часть бюджета. Это позволяет снизить, во-первых, дефицит, но при этом, например, глава государства говорил о том, что необходимо делать оптимизацию как в сфере, например, здравоохранения, в сфере социальной поддержки, то есть сделать помощь государства более адресной или, например, ввести там базовый пакет и ввести, например, систему страхования, да, в здравоохранении для того, чтобы в целом снизить нагрузку на бюджет. Это, наверное, были такие точные и важные предложения для правительства, которые, я надеюсь, правительство учтет. И в текущем году как раз-таки начать реализацию этих мер необходимо для того, чтобы в следующем году уже как бы поворотить этот бюджетный дефицит, иначе мы как бы все больше ну, будем сталкиваться с вопросами, с бюджетного дефицита. Да, ну что ж, мне мои коллеги подсказывают, что, так сказать, продолжаются заседания Сената и предлагают вернуться к трансляции. Давайте посмотрим. Инвесторларды қажет етеді. Сондықтан еліміздің экономикасына инвесторларды тартуға бағытталған барлық шараларды жедел түрде енгізу өте маңызды. Бүгінде инвестицияларды тарту, инвестицияларға тапсырыс беру қағидаты бойынша жүзеге асырыла бастады. Яғни прокурорлық сүзгі, жасыл дәліз сияқты инвестициялық жобаларды қолдау жүйелері іске қосылды. Осындай маңызды кезеңде инвестициялық ахуалды жақсарту, бизнесті дамыту мәселелері Сенаттың күн тәртібінде тұрақты қаралатын басты мәселелердің біріне айналғанын атап өткеніміз жөн. Мәселен, 2023 жылы Сенаттың қаржы және бюджет комитеті Қазақстанның инвестициялық ахуалы және инвестициялық тартымдылығы тақырыбында үкіметтік сағат өткізді. Оның нәтижелері бойынша жауапты мемлекеттік органдарға бірқатар ұсынымдар берілді. Бұл сұнымдар сәйкесінше мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесе отырып әзірленді. Алайда ондағы инвестициялық тартымдық тарттыратын біраз ұсыныстар бүгінде орындалмауда. Өздеріңіз білетіндей мемлекет басшысы шетелдік инвестицияларды тиімдірек тартуға бірінші рет назар аударып отырған жоқ. Көптеген шетелдік сапарлардың нәтижесінде халықаралық бірлестіктердің жұмыс аясында басқа да мемлекеттермен ынтымақтастық туралы сан салалы шарттарды Қазақстан президенті бекітіп келеді. Осылайша дипломатиялық деңгейде мемлекет басшысы қолайлы инвестициялық ахуал жасау үшін жан-жақты күш салуда. Бірақ енді осыған қарамастан экономикамызда инвестицияларды тарту жағдайы жоғары дәрежеде емес. Мәселен, 2023 жылғы тікелей шетелдік инвестициялардың жалпы ағыны 23,14 миллиард долларды құраған. Бұл көрсеткіш 2022 жылы 28,12 миллиард доллар болғанын ескерсек, оның 16,19 пайызға төмендегенін көреміз. Ал 2024 жылғы 1 тоқсанда ол 5,17 миллиард долларды құрады. 2023 жылғы осындай кезеңнің көрсеткішімен салыстырсақ, оның 28 пайызға аз екенін көреміз. Талдау нәтижелері инвестициялардың төмендеуін тау-кен өндіру саласында және өңдеу өнеркәсібінде де тіркелгенін көрсетіп отыр. Мәселен, 2022 жылы тау-кен саласында 12,1 миллиард доллар инвестиция тартылса, 2023 жылы 8,14 миллиард долларға төмендеп, яғни 30% қысқарған. 2024 жылдың 1 тоқсанында бұл көрсеткіш 2,14 миллиард долларды құрап, 2023 жылдың 1 тоқсанмен салыстырғанда 33,13% қысқарған. Өңдеу өнеркәсібіндегі осы аралықтағы инвестиция 45,16% азайғанын көрсетіп отыр. Мұнда бір ескеретін жайт, бұл көрсеткіштердің төмендеуі мемлекеттің осы салаларға көптеп көңіл бөліп жатқан жағдайында орын алып отырғандығы. Тағы бір маңызды мәселе ол инвестицияларды тартудың тиімділігі. Өкінішке орай талдау нәтижелері бүгінде ұсынып отырған инвестициялық жобаларға берілетін салықтық преференциялардың сомасының мәлімделген инвестициялық жобалар сомасынан кейде тең болып, немесе одан да көп болып жатқан жобалардың бар екенін көрсетіп отыр. Осы айтылған фактілерді ескере отырып, инвестиция тақырыбында Сенатта өткен үкіметтік сағаттың ұсынымдарын іске асыруды қайта қарауыңызды және шетелдік инвесторларды тарту бойынша кешенді жұмыстарды толық көлемде іске асыруды қажет деп санаймыз. Президенттің 2023 жылғы 5 желтоқсандағы жарлығына сәйкес инвестициялық ахуалды жақсарту үшін инвестициялық штаб мүшелеріне дербес жауапкершілігі белгіленген.
Осыған байланысты шетелдік инвестициялар ағынының азайған үшін жауапкершілік анықталама дейтін заңды сұрақ туындауда. Премьер-министрдің өкіміне байланысты Қазақстан Республикасы премьер-министрінің бірінші орынбасары инвестштабтың төрағасы болып ауқымды және құзыретті инвестициялық штабты басқарады. Осыған байланысты қазіргі уақытта аталған инвестициялық штаб қызметінің тиімділігі, нақты нәтижелері, оның ашықтығы қандай дейтін және тағы басқа сұрақтар көптеп туындауда. Құрметті Олжас Абайұлы, депутаттық сауалға заңда белгіленген мерзімде толық жазбаша жауап беріңізді сұраймыз. Құрметпен қаржы және бюджет комитетінің мүшелері. Рахмет. Рахмет. Сөз депутат Рахметова Әсем Қалашбайқызына беріледі. Рахмет. Құрметті Мәулен Сағатханұлы, депутаттық сауалымыз Қазақстан Республикасының премьер-министріне арналады. Құрметті Олжас Абайұлы, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында азаматтардың құқығын қорғау мәселесіне ерекше назар аударды. Президент Қазақстан халқы үшін бүгінде интернет алаяқтық ең өзекті мәселенің біріне айналғанын, цифрлық технологиялардың дамуы осы бағытта қылмыстың да күрт өсуіне әкелгенін атап өтті. 2024 жылдың 8 айында республика бойынша 11.765 интернет алаяқтық фактісі тіркелген. Халық 21.6 миллиард теңгесін алаяқтарға беріп жіберген. Бұл ішкі істер органдарына арызданғандар бойынша ғана мәлімет. Елімізде талай жанның қаржысын түрлі жолмен алдап алып, сан соқтырғандарға қарсы шаралар жүргізілуде. Өткен сессияда азаматтардың қауіпсіздігі мен құқығын қамтамасыз етуге бағытталған бірқатар маңызды заңдар әзірленіп қабылданды. Ішкі істер министрлігінің Қазақтелеком акционерлік қоғамымен жүргізген өзара іс-қимылының нәтижесінде антифрод жүйесімен 1.9 миллионнан астам шетелдік алаяқтық қоңыраулар бұғатталған. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің ұялы байланыс операторларымен бірлесіп ауыстырылатын нөмірлерден 58 миллион шетелдік қоңырау тоқтатқан. Ұлттық банкпен бірлесіп антифрод орталықты құру арқылы шетелге кетіп қала жаздаған 395 миллион теңге бұғатталған. Қазақстанның Еуропа кеңесінің компьютерлік қылмыстар туралы конвенциясына қосылуы туралы мәселе шешіліп, тиісті шақыру алынды. Ол ратификацияланғаннан кейін Қазақстанның құқық қорғау органдары 72 елмен өзара іс-қимыл жасай алатын болады. Осы шараларға қарамастан алаяқтар күн сайын қарапайым халықты алдаудың сан түрін шығарып, жанды алқымнан алып тұр. WhatsApp мессенджерінің жәбірленушінің шотына зиянды сілтеме арқылы қол жеткізіп, пайдаланушының барлық контактілеріне ақша жіберуді сұрайтын хабарламалар жіберу, интернет сауда сайттарына жалған тауар қойып, сауда алушының ақшасын алдын ала алу сияқты алаяқтардың әрекеттері адамның әбден ығырын шығарды. WhatsApp мессенджері арқылы елге танымал лауазымды тұлғалар атынан қарыз сұрау, ұлттық қауіпсіздік, ішкі істер қызметкерлері болып қорқыту, ақша бопсалау үйреншікті әдіске айналды. Әлеуметтік инженерия мен жасанды интеллекті қолдана отырып, жасалған терең фейктер адамның түрі мен дауысында айнытпай салып, қаншама адамды қанға сатып жатыр. Сондықтан қоғамдық қауіпсіздікті нығайту үшін барлық деңгейдегі азаматтарды қорғауды қамтамасыз ете отырып, күрес әдістерін ғана емес, алдын ала алу шараларын күшейтуді, жаңа қауіп-қатерге назар аударуды және халықаралық ынтымақтастықты дамытуды жалғастыру қажет деп санаймыз. Бұл ретте кеше ғана президент жолдауда қаржылық және цифрлық сауаттылық негіздерін үйрететін білім бағдарламасын енгізу қажеттігін айтты. Құрметті Олжас Абайұлы, осы ретте алаяқтыққа қарсы жұмысты күшейту үшін біз келесі шараларды ұсынғымыз келеді. Бірінші, әлеуметтік желілер мен бақтың әлеуетін барынша пайдалану, алаяқтықтың жаңа схемаларын және олардан қалай қорғану керектігін көрсететін бейнероликтер мен подкасттар жасау. Екінші, әр аймақтағы белгілі адамдарды, блогерлерді, журналистерді, қоғам белсенділерін алаяқтық қаупі және интернеттегі сақтық қажеттілігі туралы ақпарат тарату үшін пайдалана отырып, нақты түсіндіру жұмыстарын ұйымдастыру. Үшінші, алаяқтық қоңыраулар мен хабарламаларды бұғаттау үшін антифрод жүйелерін енгізу аясын кеңейту, осы жүйелерге қосылатын байланыс операторларының санын көбейту. Төртінші, интернет алаяқтыққа әсіресе терең фейктер, жалған аккаунттар құру немесе фишингтік шабуылдар жасау сияқты жоғары технологияларды қолдану арқылы халықты алдағандарға жазаны қатайтуға қатысты заңнама бойынша ұсыныстар енгізу. Терең фейктер мен жасанды интеллектілік технологияларды қолдана отырып жасалатын қылмыстың алдын алу мақсатында оларды пайдалануды реттейтін заңнамалық бастамаларды әзірлеуді, сондай-ақ жалған деректерді анықтау, жасанды интеллект технологияларын қолдану арқылы жасалған мазмұнды сәйкестендіру тетіктерін
сақтау арқылы заңнамалық деңгейде нейрожелінің көмегімен жасалған контентті таңбалауды міндеттеуді. Шетелде отырып бізде халықты алдап жатқан алаяқтарды қолға түсіру үшін халықаралық ынтымақтастықтың әлеуетін пайдалану және азаматтар күдікті әрекеттер туралы хабарлай алатын және кеңес ала алатын арнайы сенім телефондары мен онлайн платформаларды әзірлеу. Бұл шаралар азаматтардың алаяқтықпен байланысты тәуекелдер арқылы хабарын арттырып қана қоймай, қылмыс жасау мүмкіндігін азайта отырып, қауіпсіз және қорғалған қылмыстық ортаны құруға мүмкіндік береді. Депутаттық сауалдың толық мәтіні сіздерге жазбаша түрде жіберіледі. Құрметпен депутаттар Ольга Перепечина, Асем Рахметова. Рахмет. Мне бы хотелось продолжить обсуждение с моими экспертами, поскольку, по моим ощущениям, господин Айтказин, вы, так сказать, далеко не все сказали, то, что хотели сказать относительно тех экономических задач, которые поставил президент. Давайте продолжим. Ну, спасибо. Во-первых, я хотел бы сказать, что вот раз мы сегодня сидим на заседании Сената, скажем, да, комментируем, то я хотел бы обратить внимание депутатов, не только Сената, но и Мажилиса, о том, что вообще в целом важно вот именно в бюджетной политике. Это же, конечно же, закон о республиканском бюджете на 25-27 год, который зашел уже в Мажилис, затем уже после рассмотрения Мажилиса перейдет в Сенат. В нем очень важная ремарка – это то, что как бы мы во второй год уже живем в условиях растущего бюджетного дефицита, при этом президент говорит, что нужно жить по средствам, плюс у нас есть вот именно на что нужно обратить внимание депутатам – это на несостоятельность бюджетных правил, которые не позволяют там наращивать чрезмерно расходы и увеличивать трансферты из нацфонда. В этом свете, конечно же, бюджетное правило работает, но оно распространяется только на гарантированные трансферты. И в условиях того, что в следующем году ожидается, что будет увеличение добычи нефти за счет проекта будущего расширения, ожидается, что добыча нефти увеличится с 90 до 97,2%. И при этом правительство закладывает хорошую цену, приятную, комфортную цену на нефть. Но при всем этом правительство в своем проекте бюджета, да, говорит, что мы хотим увеличить целевые трансферты в два раза. Это приведет к тому, что в общем в следующем году хотят из национального фонда изъять более 5,3 триллионов тенге. Это достаточно много, так скажем, для экономики и для тех прогнозов, особенно по расширению добычи нефти, о том, что у нас будут увеличиться сами по себе налоговые поступления. И в этих условиях насколько оправдано, да, в лозунге «жить по средствам» и так увеличивать, обходя все бюджетные правила. Поэтому здесь хотел бы обратить внимание депутатов, что нужно эти моменты проработать. Наверное, в первую очередь взяться за системные рычаги, да, которые не позволяют правительству это делать. Это, конечно же, касается совершенствования бюджетных правил, о том, что они должны распространяться не только на гарантированный, но и на целевой. То есть в чем смысл ограничивать гарантированный трансфер, если правительство может спокойно удвоить целевой и при этом как бы расширять бюджетный дефицит, покрывая все это за счет средств национального фонда, то есть за счет, так скажем, бесплатных денег, которые мы копили столько лет. При этом, да, не напрягаясь о том, что нужно наращивать доходы. Да, насколько я помню, вот как раз таки есть об этом высказывание главы государства, что одних лишь государственных финансов для обеспечения динамичного экономического роста недостаточно, нужно создать благоприятные условия для повышения деловой активности через привлечение в экономику частных инвестиций. Да, пока с этим есть, скажем так, небольшие, да, вопросы. Особенно что касается наращивания налоговых поступлений, собственных налоговых поступлений бюджета. Как вы знаете, вот за январь-июль мы выполнили только 40% плана от всего года за 7 месяцев. Это достаточно, так скажем, плачевная динамика. И мне кажется, что как раз-таки над этим нужно работать по всем направлениям, в том числе, что касается и налогового администрирования, в том, что касается, что какие-то новеллы нужны в налоговый кодекс. Особенно это касается оптимизации льгот. То есть государство, например, правительство, на самом деле не имеет полного представления, сколько льгот было выдано, кому и насколько они были эффективны. Сейчас идет очень много исследований на эту тему. Я считаю, что об этом и депутат должен также задуматься и задавать именно такие, наверное, может быть, местами неудобные вопросы. Ну, с другой стороны, на то и народные избранники, да, чтобы, так сказать, ставить вопросы ребром. Я думаю, что, госпожа Искакова, у вас тоже есть что сказать, так сказать, напоследок. Да, я бы хотела просто продолжить идею Ламжана о том, что действительно очень серьезный документ, бюджетный кодекс, зашел в парламент, то есть который просто удостоен пристального внимания не только депутатского корпуса, но и экспертного сообщества. В следующий год это у нас налоговый, да, кодекс, как я уже говорила. То есть в этом году, кроме еще бюджетного кодекса, у нас еще будет, кстати, рассматриваться и водный кодекс, тоже достаточно серьезный. Это вот в течение этой сессии.
Также еще хотела сказать, что, в принципе, вот как Галамжан сказал, что послание этого года, оно не носило каких-то кардинальных изменений, чего-то такого нового. Это очень такой системный, даже, можно сказать, логически продолжающий предыдущую логику президента документ. То есть у него есть программа, с которой он вышел на выборы президента, то есть в рамках которой все вот эти вот послания, они, то есть, логически встраиваются. Поэтому, и это хорошо, когда политика, она предсказуемая, когда мы знаем ориентиры, и когда президент в своем послании опирается на то, что уже вот сделано, вот послание прошлого года, вот это сделано, вот это не сделано, вот это сделано, вот это не сделано. То есть, я думаю, рабочий что, последовательный процесс. Да, политика, на самом деле, очень правильная. Когда мы знаем, что вот в этот там, в определенный период, сентябрь, это у нас послание, что мы будем продолжать. И, то есть, весь государственный аппарат и мобилизуется, и он уже готов ответить на предыдущие вопросы, поставленные главой государства. Ну и понятно, что цели на следующий этап. Поэтому, на самом деле, это очень здорово, когда есть последовательность политики и логичность. Безусловно. Ну что ж, мне остается тоже констатировать, что работа началась, и, так сказать, и верхняя, и нижняя палаты парламента приступили к достаточно активно к выполнению своих обязанностей. Будем, так сказать, пристально за этим продолжать следить, наблюдать и, так сказать, ждать практических результатов. Мне же осталось только сказать большое спасибо моим собеседникам и напомнить, что сегодня у меня в студии были советник председателя Сената парламента Республики Казахстан Жолдузай Искакова. Огромное спасибо. А также член клуба экспертов при Сенате парламента Республики Казахстан, известный экономист Галамжан Айтказин. Благодарю вас. Ну что ж, телеканал 24KZ не завершает свою работу. Заседание Сената продолжается. Ну а далее эфир продолжат мои коллеги из редакции новостей. Оставайтесь с нами. Я же с вами увижусь в 16:15 в программе «Дневная смена». Всего доброго. Мысалға, көрші Ресейде мемлекеттің қолдауымен күріш сорттары үнемі жаңартылып, жылына 5-7 жаңа сорт пайда болады. Бүгін таңда Ресей шаруашылықтары күріштің 40-қа жуық өзінің сорттарын пайдаланады. Олардың өнімділігі біздегі қарағанда 2-3 есеге артық, және түп нәтижеде рентабельдікке әсер етеді. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында экологиялық ахуалды жақсарту алдымызда тұрған негізгі міндеттің бірі деп атап көрсетті. Осы орайда Арал өңір аймағындағы экологиялық хал-ахуалмен тығыз байланысты күріш өндірісін дамыту және оны жақсарту мақсатында ғылыми зерттеулердің сапасын арттыру және күріш пен күріштік ауыспалы егістегі әртараптандыру дақылдарының жаңа сорттарын жасауды жылдамдату, күріш шаруашылығын су және ресурс үнемдейтін технологияларын әзірлеу үшін күріш институтының ғылыми техникалық инфрақұрылымын қайта жаңғырту қажет. Құрметті Олжас Абайұлы, аталған мәселелердің әлеуметтік экономикалық маңыздылығын ескеріп, мынадай кезек күттірмес шараларды: бірінші, аймақтағы егін шаруашылығын тұрақты дамыту және саладағы проблемаларды шешуге бағытталған ұсынымдарды дайындау үшін ұсынылған мемлекеттік инвестициялық жобаны қолдауды және институтты ғылыми кадрлармен қамтамасыз етуге мемлекет тарапынан қаражат бөлуді. Екінші, елімізде конкурстық негізде бөлінетін ғылымды бағдарламалық нысаналы қаржыландыруға арналған конкурстық құжаттаманың ғылыми техникалық тапсырмасына Сыр өңіріндегі суармалы егіс жағдайында су тапшылығына бейімделген күріш және басқа әртараптандыру дақылдарын жаңа сорттарын шығарумен қатар оларды өсіруде және ресурс үнемдегіш агротехникаларды анықтауға суармалы алқаптардың топырақ құнарлығын арттыруға зерттеулер жүргізуді арнайы енгізуді. Үшінші, Сыр өңірінде су тапшылығы күшею жағдайының және инженерлік жүйедегі 178 000 гектар ауыспалы егістік аумағында қайта тұздану процесінің алдын алу мақсатында күріш шаруашылығы, топырақтану және агрохимия, өсімдік қорғау және карантин, микробиология және вирусология ғылыми зерттеу институттарының бірлескен кешенді ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуді. Төртінші, Сыр өңірінде жерасты суларын егін шаруашылығына пайдалану мүмкіндіктерін зерттеп, ғылыми ұсынымдар әзірлеуді жедел қабылдауға қолдау білдіруіңізді сұраймыз. Құрметпен Рүстем Байқадам, рахмет. Рахмет. Сөз депутат Сарыбаев Галиасқар Төлендұлына беріледі. Рахмет. Құрметті Мәулен Сағатханұлы, біздің депутаттық сауалымыз Қазақстан Республикасының премьер-министрі Бектенов Олжас Абайұлына жолданады. Құрметті Олжас Абайұлы, Қазақстан Республикасының президенті Тоқаев Қасым-Жомарт Кемелұлы орнықты даму қағидаттары біздің негізгі ұлттық
стратегияларымыз бен бағдарламамыздың өзегіне айналды. Мемлекеттік бюджеттің 80% орнықты даму мақсаттарына сай келеді деген болатын. Осыған орай парламент орнықты дамудың 17 мақсатымен жұмыс атқаруда. Бұл бағыттар биылғы жолдаудағы тапсырмаларға толығымен сәйкес келеді. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидасы аясында біз сайлаушылармен кездесіп, Жетісу облысының ең өзекті мәселелерінің тізбесін айқындадық және шешу жолдарын қарастырдық. Құрметті Олжас Абайұлы, өзіңіз жақында Жетісу өңірінде атқарылып жатқан жұмыстармен танысып, экономиканың әр саласын қамтитын стратегиялық міндеттерді атап өтіп, тапсырма бердіңіз. Алайда өңірдің негізгі мәселелері үкімет қабылдаған шараларға тікелей байланысты болуда. Бірінші, бүгінгі Ақсу аудандық ауруханасына күрделі жөндеу, сейсмикалық күшейту жұмыстары жүргізілуде. Алакөл және Балқаш көліне баратын демалушылардың күрт өсуіне байланысты жолдағы апаттар мен басқа жағдайлар бейімделмеген ғимаратта орналасқан ауруханаға қосымшама жүктеме түсіруде. Кейбір оталарды жасауға мүмкіндік болмай, пациенттерді 100 шақырым жердегі облыс орталығына жібереді. Қаржының толық бөлінбеуі салдарынан ғимараттың төбесі жабылмай, қар, жаңбыр аясында қалып, атқарылған құрылыс жұмыстары зая болмақ. Сондай-ақ, Талдықорған қалалық емханасын бейімдеу және облыстық балалар ауруханасын қайта жаңғырту жұмыстары республикалық бюджет арқылы шешілуі қажет. Екінші, көп жылдар бойы шешімін таппай келе жатқан Кербұлақ ауданындағы Сарыөзек, Ақбастау, Тастөзек елді мекендеріндегі 17 мың тұрғындарын ауызсумен қамтамасыз ету өзекті болуда. Аудан орталығы Сарыөзек ауылының географиялық орналасуы, жер сілемдерінің күрделі болуы сумен жабдықтау жүйесін тез тоздырады. Осыған орай Сарыөзек ауылы сумен жабдықтау желісіне реконструкция жүргізудің 5-ші кезеңіне, Ақбастау, Тастөзек ауылдарының ауызсумен жабдықтау құрылыс жұмыстарына 3,5 миллиард теңге қаржы қарастыру. 2022 жылы мемлекет басшысы Текелі моноқаласын ауызсумен жабдықтау магистралдық желілерін реконструкцияларды тапсырған болатын. Алайда бұл жобаға да қаржы қарастырылмаған. Үшінші, кешенді қаздандыру өңірлік схемасына сәйкес 2025 жылы Жетісу облысындағы 126 елді мекенді табиғи газбен қамтамасыз ету міндет тұр. Алайда Қазақ Газ аймақ акционерлік қоғамы президент тапсырмасын орындауда белгіленген мерзімдерден кешігуі мүмкін. Бұл дегеніміз қосымша қаражат қарастыру және тұрғындарды көгілдір отынмен қамтамасыз ету 2-3 жылға кешігеді деген сөз. Төртінші, көлік министрлігі тарапынан заңға сәйкес кәсіпорындардың технологиялық жолдарын салу және республикалық жолдарды күтіп ұстау мәселесі толық шешілмеген. Жол бойындағы ватер клозеттер тазаланбайды. Кейбір жанар жағармай станцияларындағы бұл орындар жабық немесе қоймаға айналған. Жай ғана гигиенаға қажетті су, керекті заттармен жатылмаған орындардың аздығы жолаушырады. Әсіресе ерекше күтімді қажет ететін азаматтарымызды қынжылтуда және туризм саласын дамытуға кері әсерін тигізуде. Сонымен бірге облыстағы авариялық жағдайдағы 10 көпірге назар аударуыңызды сұраймыз. Бесінші, Алакөл көлінің қоршау бөгетін салу мен экологиялық тазалығы өткір тұр. Президенттің бұл тапсырмасын сіз өңірге барған кезде танысып, өз көзіңізбен көрдіңіз. Сонымен қатар Лепсі ауылындағы Балқаш туристік рекреациялық демалыс аймағының инженерлік коммуникациялық желілерін салу жобасын аяқтау мәселелеріне ерекше көңіл аударған жөн. Құрметті Олжас Абайұлы, сізден мемлекет басшысының Жетісу облысына қатысты берген тапсырмаларының орындалуын қатаң бақылауға алуыңызды, жоғарыда көтерілген мәселелерге байланысты жобаларды қаржыландыру үшін Қаржы министрлігіне өңір және бейінді министрліктер ұсынған бюджеттік өнімдерді кезең-кезеңмен қолдауларыңызды сұраймыз. Сізге депутаттық сауалдың толық нұсқасы жіберіледі. Құрметпен сенат депутаттары Сарбаев, Дүйсенбин, Кузиев, Толамисов. Рахмет. Рахмет. Сөз депутат Өтеғұлов Арман Кәрімұлына беріледі. Рахмет, Мәулен Сағатханұлы. Менің депутаттық сауалым премьер-министр Бектеновке жолданады. Құрметті Олжас Абайұлы, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев биылғы жолдауында ауыл шаруашылығының Қазақстан экономикасы үшін маңыздылығын және әлеуметтік экономикалық дамуына қосатын үлесінің зор екендігін тағы да атап өтті. 2023 жылы агроөнеркәсіп өнімінің жалпы тауар айналымы 11,3 миллиард теңгені құрады. Бұл 2,6% төмен. Өткен жылы дәнді-дәнді бұршақты дақылдар 17,4 миллион гектарға егіліп, егіс алқабы көбейгенімен жиналған өнім 4,9 миллион тоннаға азайған. Мемлекет тарапынан аграрлық секторға тек биылғы көктемгі дала жұмыстарына бөлінген қаражат 2 есеге артты. 17 миллион тонна астық жиналады деп күтуде. Оған қосымша, былтырғы жиналған астықтың 4,5 миллион тоннасы қоймада сақтаулы.
Еліміздің астықты тұтынды көлемі 12-6 миллион тонны екендігін ескерсек, бұйылғы жылғы өнімді қосқанда қоймада 9 миллион тоннаға жоқ астық қалмақшы. Өкінішке орай, бұл дихандар үшін үлкен проблема. Жылдар бойы қалыптасқан астықты экспорттау саясаты бүгінде әлемдік нарықтан өз орнын жоғалты отыр. Соңғы 10 жылда Қазақстан дәнді және майлы дақылдарды 63 елге экспорттаса, қазір 44 елге дейін төмендеген. 2018 жылы 10 миллион тоннадан астам өсімдік шаруашылығының өнімі экспортталған болса, ал бүгінгі күнде бар болғаны 4 миллион тонна. Яғни экспорт көлемі айтарлықтай төмендеп отыр. Астықты экспорттаудағы проблемалармен қоса сырттан келетін астық импорты тағы бар. 2022 жылы Ресей Федерациясына елімізге 1,8 миллион тонна, 2023 жылы 2,3 миллион тонна импортталған. Ал биылғы жылы ортандық өнімді қолдау мақсатында импортқа қойылған шектеулерге қарамастан 1,3 миллион тонна бидай елімізге кірген. Соңғы жылдары осы ресейлік бидайдың импортында байланысты Қазақстан Орта Азия елдеріне астық экспорты айтарлықтай қысқарды. Ал он экспорты бойынша Өзбекстан көшбасшыға айналып отыр. Жыл сайын 1 миллион тоннаға дейін қазақстандық бидайды өңдеп, Ауғанстан басқа да елдің нарығына ұсынуда. Ал биылдың өзінде Өзбекстанға 1,3 миллион тонна астық жөнелтілген. Қазіргі уақытта елдегі 250-ге жуық астықты өңдейтін кәсіпорындардың тек 70-і ғана тұрақты жұмыс жасап отыр. Тәуелсіздік алған жылдары бұл кәсіпорындардың саны шамамен 2000-нен асқан. Бүгінде 1750 астық өңдейтін кәсіпорын жабылып, 70 мыңдай адам жұмыс орнынан айырылды. Ақсап тұрған бұл сала мемлекеттің мүддесіне және диқаншылардың экономикалық жағдайына кері әсерін тигізуде. Мемлекет басшысы 2025 жылға қарай ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспортын 2 есеге арттыру міндетін қойған болатын. Осы міндетті орындау үшін үкімет тарапынан кешенді жұмыс жасалу қажет деп есептеймін. Орта Азиядағы бидай экспортын 1-2 мемлекетке ғана емес, алыс жақын елдерге өнімдерді экспорттау жолдарын қарастыру маңызды. Қасымызда Қытай нарығы, Үндістан, Африка, Араб елдері сияқты экологиялық таза өнімдерге зәру мемлекеттердің мүмкіндігін пайдалану қажет. Сонда ғана Қазақстанның экспорттық потенциалы артып, өнімді шикізат күйінде емес, өңделген өнім ретінде экспорттауға мүмкіндік туады. Сонымен қатар тұқымға деген тәуелділік экспортқа байланған. Қазақстанда элиталық тұқымның үлесі 7,1%. Сондай-ақ елімізде бидай тұқымының 40% шеттен келеді. Бүгінде ауыл шаруашылығы министрлігіне қатынасты 12 ғылым зерттеу институты және элиталық 17 тұқым өндіруші шаруашылықтар жұмыс жасайды. Алайда осы институттар зерттеулерінің оң нәтижелері байқалар емес. Импорттық тұқымға деген сұраныстардың азайғаны немесе елдегі өндірушілердің өнімінің молайғаны туралы дерек жоқтың қасы. Жоғарыда айтылғандардың негізінде үкіметке ұсынамын. Біріншіден, елдің азық-түлік қауіпсіздігін және ауыл шаруашылығы өндірушілердің көрші елдермен бәсекелеге қабілетті болуын қамтамасыз ету бағытында нақты жобаларды іске асыруды. Екіншіден, элиталық шетелдік тұқымға деген тәуелділікті жою мақсатында арнайы бағдарлама әзірлеу. Үшіншіден, астықты терең өңдейтін кәсіпорындардың санын арттыру, мемлекет тарапынан қосымша қаржыландыру мәселесін қарастыруды. Төртіншіден, кәсіпорындардың өнімдерін экспорттауға қажетті тетіктерді оңтайландыру және қажет болған жағдайда экспорттық шығындардың бір бөлігін мемлекет тарапынан қаржыландыру туралы нақты шаралар қабылдауды. Бесіншіден, Европа, Қытай, Араб, Үндістан, Африка елдерінің нарығына шығудың жолдарын нақтылай отырып, Қазақстанның экспорттық потенциалын арттыруды ұсынамын. Құрметпен, депутат Өтеғұлов. Рахмет, құрметті әріптестер. Басқа депутаттық сауалдар жоқ. Осымен сенат отырысын жабық деп жариялаймын. Баршаңызға рахмет. Сау болыңыздар.